Қадірлі тыңдармандар, мен Фейсбукты және Ютубты ашып отырсам, менің Серікжан балам жөнінде әңгіме айтылып жатыпты. Мен өткенде Серікжан баламның қазақ зиялылары жөнінде, ақын жазушылар жөнінде айтқанына әке ретінде ақырып та шақырып та айттым. Айтқаным тура. Лекін біздің ата жұрт саласындағылар ешқайсысы разы болды десек, разы болған шығар, бір тәжірибе сабақ болды. Енді осыдан пайдаланып, мына жебеу дей ма, тағы басқа қайсы керей, терік керей дей ма, тағы осы бір сыпырлар. Осыдан кішкентай бір саңылау тапқысы келетін сияқты. Ол бейшара. Қытайдың алдыңғы беті қайтты. Дүние жүзі жабылып жатып, ақиқат жабылып жатып, шындық жабылып жатып, атамыздың әруағы жабылып жатып, ақыр жеңеміз. Ал солның көшбасшысы менің Серікжан Біләлұлы. Мен оны жау пайдаланып кетпесін деп айттым. Әке ретінде жаным ашып айттым. Қалай десең солай де, Серікжан Біләлұлы осы заманымыздың ең ұлтшыл батыры. Енді батыр адам не демейді, кейде сөйлейді ғой. Менің Қыдырәлі, Серікжан, тағы сол сияқты азаматтарға мен ақ батамды беремін. Алға шырақтарым, алған мақсаттарыңа жетесіңдер. Жететіндеріктерін сенемін. Мен бір қазақтың зиялысы, қазақтың ақыны, сыншысы, Қытай және Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ретінде сендерді батыл қолдаймын. Әлгі ақшаға сатылған әлсіздер шырқырамай тұрып тұрсын. Жандарың шығып кетпейді. Ол сендер іске аспайды. Біздің Қазақстан мемлекеті де қарап жатқан жоқ. Естеріңді жиыңдар. Онан да барлығымыз жау емес, біз доспыз. Сендер де менің баламсыңдар. Ақиқатқа қайтып, солардың ішкі сырын, тағы басқаларын, өшігінді өтірігін, қиянатын, зұлымдығын мына қазақтарға, Қытай қазақтарына салып жатқан барлық жамандығын әшкерлеу жағында болыңдар. Мен үлкен басыммен әке ретінде сендерге айтамын. Мен барлық қазақтың әкесімін. Ешкімнің де емеспін. Әділеттің, ұрпағымның аман болуын, ұлтымның аман болуын тілеген чалмын. Сондықтан сендер ауыздарың жабыңдар. Бұдан еш деме түсіре алмайсыңдар. Тек қана өздерінің кім екеніңді ғана әшкерлейсіңдер. Сондықтан барлығымыз ынтымақтасайық. Ынтымақтаспай болмайды. Ал сендер бұрын Қытай үшін істесеңдер, енді өзің үшін істе, әлде кешіміз. Си Цзиньпиң үшін істесең, Синьцзян үшін істесең, елшілік үшін істесең, енді біз үшін істесең.
Қазақстан мемлекет үшін, оның тәуелсіздігі үшін, соның дамуы үшін істейік барлығымыз. Осы мемлекет біздің панамыз. Одан басқа бізде әзір паналар жоқ. Сондықтан сабан астынан су жүгіртіп, менің сөзімді пайдаланыларың ұйықтап көрген түстерім. Ұят болады, бет жоқтар. Ұят болады, ұят болады, бет керек, намыс керек, ұят керек. Серікжанның ісі мәңгі әділ. Серікжаным, Алла тілеуіңді берсін. Омин, Аллаһу акбар.